Алматы қаңтар оқиғасына қатысты деге қатысты деген күдікпен 3 адам Шымкентте ұсталды. Екеуі де сол тұста Алматыда пәтер жалдап тұрса, 3-ші азамат достарына қонаққа барған. Олар жаппай тәртіпсіздік басталған кезді пайдаланып, өздері тұратын үйдің астындағы қару-жарақ дүкенін тонаған. Қолына іліккенін бәрін алып Шымкентке қашып кеткен. Осы кезге дейін 2 қару мен 70 оқ-дәріні сатып үлгеріпті. Ал терге арналған мылтықты біреуін өзіне қалдырған. Қазір олардың үстінен қаруды жымқыру бабымен қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер қамауда отырады.